Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендерім, баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз Адлер, кеше өзіңіз білесіздер ғой, эфирде көрсеттім ғой, тағы да Адлер үш, үш тауығын алып келдік. Міне, Адлер туып жатыр. И ана төрт домашний тауықты құртып, мынандай екі австралиялық сияқты осындай тауықтар алып келгім келіп тұр. Жалпы, бұйыртса, Алла амандығын берсе, әзірге осы жаңалықтар. Үш тауық, короче, общий кеше Жымпиттан бір әтеш бес тауық келді. Содан кейін өзім үш домашний тауыққа үш Адлерімді ауыстырып алып келдім. Ол үш Адлер бұрынғы өзімнің үш Адлерім. Мен Тик Токта, Ютубта басынан бастап көретін адамдар болса, біледі. Так, сосын мында қаздар сатып жатырмын. Біреу алам деген қаздарды. Бұйыртса, қаздар өтіп кетсе, шық, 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 шық былай. Бұйыртса, қаздар өтіп кетсе, жақсы болады. Так, жем суын бердік. Қазір сонда да тағы да шөп әкеліп тастап жатырмын. Обедке уақытына келіп жатқаннан кейін обратно қайтадан кетемін. Алла бұйырса, кешке прямой болады, кіріп қарасаңыздар болады, жаңалықтар бар. Бұйыртса, кешке сөйлесеміз. Сұрақтарыңыз болса, қойып отырыңыздар. Осындай австралиялықтың тауықтарын сататын болсаңыздар, маған хабарласыңыздар. Алла амандығын берсе, мен өзім енді нормально баға болса, алып қаламын. Все, айтатын жаңалық жоқ пока. Так, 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 мыналар ғой, осылай кіріп кететіндер жаман бар ғой. Шықшы, шықшы, шықшы. Так, мынаны бітеп тастау керек болып тұр, полный ұзыны, әйтпесе берекетті кетеді, мына жаққа түсіп кетіп қайта қайта. Так, сосын светлый брамалар сатылады. Алатын болсаңыздар, барлығы Орал қаласында. Көбі сұрап жатыр, қай жақ, қай жақта. Орал қаласында. Міне, мыналар жақсы болып қалды енді, Адлерлер келіп түскен. Осы, бұйыртса. Давайте, жақсы, достар, көрісеміз, Алла қаласа.